Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Шымкентте өсімдік майының бағасы шарықтап кетті. Бір айдың ішінде оның құны 10%-ке өскені байқалады. Сатушылар болса, көтерме саудада тауар құнының құбылып тұрғанын айтады. Тіпті отандық өндірушілердің өзі нарыққа майды қымбат ұсынған көрінеді. Өзге де әлеуметтік маңызға ие азық-түліктің бағасы шарықтап кеткені кезекті мониторинг барысында анықталды. Өзімдік майы құйылған құтылардың құнын сатушылар жиі ауыстыратын болған. Тек ресейлік емес, отандық өнімнің де бағасы қымбаттап кеткен. Күнделікті тұрмыста тамаққа қататын күнбағыс сығындысының бағамы күн сайын өскеніне тұрғындар әрине наразы. Күнбағыс майының қымбаттағаны бірден көзге ұрынып байқалып отыр. Өткен аптада 2,500-нан сатса, қазір 3,000 теңгеден саудалап жатырмыз 5 литрін. Өсімдік майының бағасы өткен қазан айынан бері қымбаттай бастаған азық-түліктің құны өзгергенін статистика басқармасының мамандарынан көрі зейнеткерлер бірден біледі. Қалтаны қаққан қымбатшылық салдарынан көпшілігі біраз тағамнан бас тартуға мәжбүр. Майды өте сирек сатып аламын, бағасы одай. Біз сияқты зейнеткерлерге ауыр тиеді. Бұрын 400 теңге еді, қазір 500-600, ал жеңілдік акциясының өзінде 400 теңгеден аса бағаланады. Бұл азық-түлікті әлеуметтік бағада ұсынатын Шымкенттегі ірі сауда орталықтарының бірі. Нысан директорының айтуынша, жергілікті тауар өндірушілер майдың бағасын қалпында ұстағысы келгенмен, нарық оған арық бермей жатқан көрінеді. От 100 теңге до 200 есть поднятие таких цен. 100 тіпті 200 теңгеге баға өсіп кетті. Себебін іздеп көрсек, пандемия кесірінен деген жауап бәріне жақсы болды қазір. Оның үстіне Ресейде күнбағыс алқаптарында аз өнім жиналды деген уәж айтылады. Ішкі сауда және бағаны басқару бөліміндегілер өсімдік майының қымбаттауын растап отыр. Өндірушілер шикізат құны өскенін алға тартады. Бірақ майдың құны шекті бағадан аспаған. Оны ретке келтіру тетіктері бар. Қазір таңда бізде құзырлы мекемемен бұл бойынша өзі зерделеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар бізде тұрақтандыру қорында 300 мың литрге литр өсімдік майы бар. Біз оны қазір таңда тауар интервенциясын жүргізіп, сауда нысандарына белгілеген бағада шығаратын боламыз. Маймен бірге көкөніс бағасы да шарықтап кетті. Әсіресе сәбіз, пияз бен картоп. Шымкентте жеміс-жидек мол болғанмен көкөністің біраз түрі солтүстік өңірлерден әкелінеді. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың құны да өзгерген, бірақ ол мамандардың айтуынша әзірге бекітілген шекті бағадан аспапты. Хамбар Бекенов, Катерина Попкова, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, хабар 24. Батыс Қазақстан облысында тек қараша айының басынан бері 300-ге тарта адам қатерлі індетке шалдыққан. Тек соңғы тәулікте аймақта 26 адамнан осы індеттің белгілері анықталыпты. Қабылданған жаңа қаулы талаптарының мүлтіксіз орындалуына облыстағы волонтерлер де атсалыспақ. Олар қоғамдық көліктерде жолаушыларға тегін бетперде таратып, шектеу шараларын бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізуге тиісті. Айта кету керек, қазір облыста 10,000-ға жуық волонтер бар. Коронавирус індетімен күресуге 1085 волонтер іріктеліп алынған. Соның ішінде 400 волонтер Орал қаласында қызмет атқарса, 685-і аудан орталықтарында жұмыс істейді. Волонтерлардың негізгі қызметі бұл жаңадай азық-түлік себеттерін жасақтау, оларды жеткізіп беру, қоғамның жаңдай осал тұстағы азаматтарымыз бар, сол кісілерге жеткізу, одан бөлек жаңдай осы маска тарату, соның ішінде біздің жалғыз басты қарияларымыз бар, ардагерлеріміз бар, соғыс ардагерлері, олардың барлығының жаңдай 65 жастан асқан азаматшаларымыздың үйден шықпауына мейлінше жағдай жасайтын боламыз. Бұл ретте біздерде қазір 109 байланыс номеріне 2 волонтерымыз жаңдай байланып тұр. Сол жерге қоңырау түскен жағдайда біздің волонтерларымыз лезде жаңдай өздерінің жұмыстарын атқаратын болады. Енді Көкшетауға да сырттан келетін азаматтар ПТР анықтамасымен ғана кіре алады. Аймақтың бас санитар дәрігері карантин талаптарын күшейту жайлы жаңа қаулы шығарды.
Естеріңізде болса, 7 қарашадан бастап облыс орталығының айналасына санитарлық бекеттер қойылып, қалаға кіретін адамдардың қызуы өлшеніп келген болатын. Енді 13 қарашадан бастап осы қосындарда өзге облыс тұрғындарының ПТР анықтамасы да тексеріледі. Жаңа қаулыға сай көкшетаулықтардың қала ішінде кешкі 9-дан таңғы 6-ға дейін жүріп тұруына шектеу қойылды. Ал аумағы 500 шаршы метрден асатын сауда орындары демалыс күндері жұмыс істемейді. Бұған дейін сенбі, жексенбі ірі бизнес нысандары ғана жабылып келген еді. В остальных населенных пунктах. Көкшетаудан басқа елді мекендерде адамдардың жүріп тұруына 23:00-ден таңғы 6:00 арасында шектеледі. Ал жасы 65-тен астам кісілерге сыртқа себепсіз шығуға болмайды. Сондай-ақ көпшілік іс-шараларын өткізуге салынған тыйым сақталады. Ал Ливанда қайтадан локдаун енгізіледі. Бұл туралы ел билігі хабарлады. Шектеу шарасы 14 қарашадан күшіне еніп, ай соңына дейін жалғасады. Осылайша билік өкілдері вирустың таралуын тоқтатып, денсаулық сақтау жүйесіне түскен жүктемені азайтпақ ниетте. Елде өмірлік маңызы бар мекемелерді қоспағанда барлық кәсіпорынның жұмыс уақыты қысқарады. Жаңа тәртіптің сақталуын полицейлер бақылайды. Айта кетейік, бұған дейін елдің денсаулық сақтау министрлігі коронавирус жұқтыру деректерінің артуына байланысты жансақтау бөлімдерінде төсек орынның жетіспей жатқанын мәлімдеген болатын. Бүгін біз вирус жұқтыру деректерінің саны бойынша қауіптің қызыл деңгейіне жеттік. Жекеменшік және мемлекеттік ауруханаларда науқастарға орын жетіспей жатыр. Осыған байланысты локдаун енгізуге тура келді. Басқа амал жоқ. Ақтаулы кәсіпкер көмек сұрап редакциямызға хабарласты. Айтуынша, биылғы жазда қала әкімдігі шағын аудан ішілік жолдарды жөндеуге тендер өткізген. Оның қорытындысымен мемлекет қаржысы іскер әйелдер басқаратын серіктестікке емес, басқа компанияның шотына аударылады. Жеңіліп қалған тарап тендердің әділ өткеніне күмәнданып отыр. Оған заңсыз қатысты делінген мердігер мекеме жұмыстың 80%-ын атқарып та қойған. Тілшіміз Талғат Исламұлы мәселенің мән-жайын зерттеп көрген еді. Дана Нұралиева басқаратын компания соңғы 10 жыл жол құрылысымен айналысып келеді. Биыл 27-ші шағынаудан күтіміне арналған мемлекеттік сатып алу конкурсына қатысады. Алайда 600 миллион теңгеге жоқ бюджет қаражаты басқа серіктестікке бұйырған. Іскер әйел әлгі мердігердің тендерге қатысуын мүлдем заңсыз деп санайды. Осы пікірін сот алдына дәлелдеп жүргеніне 5 айдан асыпты. Этот тендер был незаконно. Біріншіден, бұл тендерді заңсыз ойнатылған деп білеміз. Жеңімпаз деп танылған компанияның оған қатысуға құқығы жоқ. Бұған тіптен өңірлік мемлекеттік аудит департаментінің қалалық экономикалық соттың шешімі де кедергі бола алмады. Нәтижесінде 583 миллион теңгедей мемлекет ақшасы әлгі мердігер мекеменің шотына аударылып қойды. Даулы тендерді өткізген қала әкімдігіне жүгіндік. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміндегілер экономикалық соттың шешіміне апелляциялық шағым жолдағандарын айтып отыр. Өз кезегінде облыстық соттың бірінші сатыдағы шешімді өзгерісіз қалдырғанын айта кетейік. Мұнда мемлекеттік мекеме мен мердігер арасындағы келісім іске жарамсыз деп көрсетілген. Ал тендердің жеңімпазы болса, өзіне тапсырылған жұмыстарды аяқтап қалыпты. Конкурстың қорытындысының заңсыз деп тану жөнінде ынта жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сотқа талап қойды. Бірінші сатта сот бұл талапты ішінара қанағаттандырды, яғни келісімшартты бұзу бойынша талабы қанағаттандырды, ал екінші бөлігі қанағаттандырусыз қалдырды, яғни келісімшарт бұзылғаннан кейін екінші жеңімпаз ынта жауапкершілікті серіктестігін тану деп. Енді бұл шешімі біздің мекеме және басқа да мердігер мекемелер келіспей, апелляциялық сот алқасына шағым түсірілген болатын, қазіргі таңда бүгін қаралды. Бірінші сатта соттың шешімі солай қалдырылған болды. Яғни келісім шартты бұзу жөнінде. Бұл шешіммен біз келіспей, әрі қарай кассациялық сотқа біз жүгінетін боламыз. Биыл 27-ші шағынаудан ішін қалпына келтіруге мемлекеттен 665 миллион теңгеге жоқ қаржы бөлінді. Оның 500 миллионнан астамы жеке компания шотына түсіп те қойған. Қалғаны енді аударылады. Мердігер қызметіне тапсырыс берген қала әкімдігінің бөлімі атқарылған жұмыстарды 90 айында қабылдап алуы тиіс. Ал қарсы тараптың сот процесі толық аяқталғанын күтуден басқа амалы жоқ. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Ақтөбеде жөні дұрыс автобус аялдамасы қалмаған. Қоғамды көліктер тоқтайтын орындардың көбі қирап қалған.
айнек пен қаңғылтырдан жасалғандардан жазда аптап ыстықтан қорғамайды. Қыста аяз бен желден қорған бола алмайды. Кейбіреулерінде тұрудың өзі қауіпті. Әлеуметтік желі тұрғындарының арызға толы. Облыс орталығындағы жылы аялдамалар санаулы ғана. Оның өзі жеке кәсіпкерлерге бөлінген жер телімдерінде. Жергілікті билік болса, бизнес өкілдерін тарту арқылы қираған аялдамаларды ретке келтіруге сыңай танытқан. 90 айында тағы 35 нысанға байқау жарияланды. Жылдың басында бізде 2 аукцион өткізілді. Соның ішінде 9 жер учаскесін қатысушылар алды. 8-і бүгінгі күні ашылды. Тағы біреу қазір құрылыс бітірейін деп жатыр. Жақында ашылады. Сол остановканы бітіргенде актовый эксплуатация қойып, бізге тапсырады. Біз 20 жылға арендаға береміз. Ал Қарағандыдағы Майқұдық ауданының қақ ортасынан салынып жатқан 6 жолақты жол құрылысында олқылықтар бар. Бұл туралы құрылыс жұмыстарын тексерген сарапшылар айтты. Аталған жолда әлі күнге дейін не жарық шамдар жоқ, не жол белгілері қойылмаған. Десе де көлік жүргізушілерге жолдың бір бөлігімен жүруге рұқсат берілген. Салдарынан жол көлік оқиғалары жиілеп тұр. Мәселенің мән-жайын өңірдегі әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы біліп келді. Фонаря ночью здесь нет, постоянно аварии. Тоғыз жыл бойы жөнді көрмей тозығы жеткен күрі жолдатқан мінерлер толық реконструкциялаймыз дегенде жергілікті халықтың төбесі көкке екелі жетпей уанған. Бірақ жұмыс оңай болған жоқ. Ауданның басты жолын жауып тастағаннан кейін басқа көшелерде нағыз хаос орнып көліктер кептірген. Сондықтан мердігер биылғы жылға тиесілі 5 шақырым жолды жөндегеннен кейін көліктерді жартылай болсын жібере бастаған. Алайда белгілердің болмауы жолдан өтетін жаяу жүргіншілерге қауіп төндірді. Қосымша енді жұмыстар әлі бар. Оны 90 айына дейін әлі істелінеді. Ол 90 басына дейін ол жаңағы дорожный знактар бар, сосын бордюр бар, брусчатка бар. Ауа райына әсер етпейтін жұмыстар әлі жалғасын табады. Аталған жолмен Қарағанды қаласына жапсарлай орналасқан сұрыптау станциясы және осы Майқұдық ауданының кемі 200 мың тұрғыны күн сайын қатынайды. Жоба айтарлықтай маңызды. Алайда сарапшылар жол құрылысынан әлден ақ талапқа сай келмейтін тұстарды анықтапты. Аталған жол бойынша біз төселіп жатқан қиыршық тастардың талапқа сай келмейтінін анықтадық. Ол өте маңызды. Себебі қатты аязға төзімді болмаса, келер жылы асфальт тез бүлінуі мүмкін. Сондықтан тапсырыс берушімен мердігерге хат жолдағанбыз. Араға бір апта салып аталған материал қайта ауыстырылды. Атап өткен жөн, жоба 2021 жылы аяқталады деп жоспарланған. Обаста 10 шақырымнан сәл асатын жолға 7 миллиард 200 миллион теңге қаражат бөлінген. Биыл шамамен 5 шақырым жол салынып, 5 миллиард теңгеге жуық қаржы игерілді. Қалған 5 шақырым жол келер жылы салынбақ. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демеспаев, Қарағанды, Хабар 24. Елдегі барлық алаяқтық әрекеттердің шамамен 37%-ы интернет арқылы жасалады. Құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеттің ақпаратына сай, биыл төлем карталарын пайдаланып алаяқтық жасау оқиғалары бірден 8 есеге өскен. Халықтың қалтасына қол салғандармен қалай күресуге болады? Олардан сақтанудың жолы қандай? Тілшіміз айтсын. Алаяқтар Ирина Кэмнің банк картасынан бір түнде 4 рет ақша алуға тырысқан. Бірақ карта уақытша блокта тұрғандықтан бұл әрекеттері іске аспады. Өйткені кейіпкеріміз картаны бұғаттап үлгерген. Бірақ сол екі арада 20 мың теңгесінен айрылып қалды. Мен үйде отырғанымда букмекерлік қызмет көрсететін сайт картамнан 10 мың теңге шешіп алды. Мен ондай сайттарға ешқашан қызығушылық танытпағанмын. Сондықтан карточканы блокқа қою үшін бірден банк қосымшасына кірдім. Осы аралықта алаяқтар тағы 10 мың теңгені шешіп алды. Барлығы карточкамнан 20 мың теңге жоғалды. Бұл оқиғадан кейін Ирина бірден банкке хабарласқан, бірақ банк букмекерлік кеңсеге баруға кеңес берген. Соңғысы ақшаның сайттың шотында жатқанын растайды, бірақ оны қайтару үшін банктың ресми жауабы керек дейді. Ал Иринаның өтініші кем дегенде 15 күн қаралады. Оған дейін бұл қаражаттың бір жола қолды болмайтынына ешкім кепілдік бермейді. Бұл бір ғана Иринаның басында болған жағдай емес. Сабақ уақытында маған бір кісілер звондады телефоныма. Жас жігіт бүкіл өзінің фамилиясын, атын, жөнін айтып берді. Сосын сұрады, сіз карточканызды жоғалтқан жоқсыз ба, біреуге берген жоқсыз ба деді. Мен берген жоқ
дегендеге ол айтты, қазір сіздің карточканыздан біреулер Астанада, банкоматта, ақша 40 мың ақшаныз шешіп атыр. Бұл хабарды естіп, абдырап қалған кейіпкеріміз жақында жалақысын алғанын алаяққа өз айтып береді. Бірақ әңгіме ұзаққа созылғандықтан бірден күмәнданып, байланысты үзген. Оған именно суммасы керек болды. Қанша ақша менде Сбербанкта жатыр. Соны сұрай берді. Сосын мен уже күмәнданып, трубканы сала салдым, ештеңе айтқан жоқпын. Содан кейін олар 7 рет звандады. Мен уже трубканы алған жоқпын. Бір аптадан кейін оған бір қыз тағы банк қызметкері болып қоңырау шалған. Бірақ бұл жолы алаяқтар екенін бірден білген, себебі олар бір жүйемен жұмыс істейді. Сұрақтары да біркелкі. Қаражат қолдау болмау үшін негізінде ең қарапайым бұл интернет-банктегі лимиттерді қою. Пароліңізді ешкімге беруге болмайды, жаңағы смспен, ватсаппен. Адамдар негізінде өзінің жеке ақпараттарды қорғау керек. Бұл банктің қызметіне қатысты деп ойламайым. Себебі әр адамның өзінің негізінде құпия жаңа деректер өз қолыңызда. Банк қызметкері аты жөніңізді, картаңыздағы соңғы 4 санды немесе құпия сөзді сұрайды. Бірақ картаңызға қатысты басқа деректерді еш қашан сұрамайды. Сондықтан хабарласқан адам қосымша ақпарат талап етсе күмәндану керек. В свою очередь банк никогда не будет запрашивать. Банк ешқашан картаның деректемелерін сұрамайды. Оған картаның нөмірі, оның жарандылық мерзімі және артқы жағындағы 3 таңбалы код керек. Сондай-ақ банк маманы SMS хабарламадағы кодты сұрайды. Бұдан бөлек TeamViewer және AnyDesk бағдарламаларын орнатуды өтінбейді. Бұл бағдарламалар тек жеке компьютерге және басқа құрылғыларға қашықтан қол жеткізуге мүмкіндік береді. Жалпы кибер шабуылдың түрі көп. Алаяқтар сауалнама жүргізіп, сізге ақша төлейміз деп алдайды. Түрлі ойындар өткізіп, танымал компаниялардың аттарын пайдаланады. Олардың мақсаты дербес және банктік картаның деректерін алу. Осылайша қаражатты қолды қылу. Бұл әлемде танылған алаяқтық жүйе. Әмиян, қолма-қол төлемдер үшін таптырмайтын құрал, бірақ есептесудің бұл түрі тарихта қалатын күнде алыс емес сірә. Банк картасы қағаз ақшаның орнын алмастырды. Дегенмен екеуінің ортақ тұсы бар. Қаржыңыз қайда жатса да қорғалмаған. Оны сақтау сіздің қолыңызда. Ғазиза Мұхамеджанова, Диас Қобланбаев, Хабар 24. Сыр өңірінде жыл сайын мыңдаған тонна күріш қауызы мен сабаны өртеледі. Оның салдары экологиялық мәселелерге әкеп соқтыратыны белгілі. Қызылордалық ғалым Нұрбол Апазов бұл түйткілдің шешімін тапты. Ол күріш өндірісінен кейінгі қалдықтан биокөмір өндіруге болатынын дәлелдеп отыр. Тропбарақты құнарландыру үшін аса пайдалы өнім өндірудің тың әдісімен танысып қайтқан тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтады. Бұл әуесқой түсірілім. Күзгі жиын терімнен кейін егіс алқаптар осылай өртеледі. Қою түтін көкті торлап алған, ал зияны айтпаса да түсінікті. Қызылорда қаласының сыртындағы күріш қауызының отходы өртенген күлдері. Химия ғылымдарының кандидаты профессор Нұрбол Аппазып күріш қалдығын пайдаға жарату жолында ұзақ ізденген. Ол бұған дейін кебектен белсендірілген көмір жасап шығарған еді. Енді биочар, яғни биокөмір дайындаудың тың әдісін ойлап тапты. Бізде күн ыстық болғандықтан, жер жалаң болып күн сәулесі түскендіктен, жердегі органикалық заттарды ыдырап кетіп жатады. Биочарды қосқан кезде бізде жаңағы азот өсімдікке қажетті күйде сақталады, органикалық заттар ыдырамайды және бойында суды сақтау қабілеті артады. Сол арқылы ауыл шаруашылық өнімдерінің өнімділігін 40%-ға дейін арттыратын мүмкіндігі бар. Бұл бағытта бұрын соңды елімізде ешқандай зерттеу жүргізілмеген. Қызылордалық ғалым тыңнан түрен салып отыр және Қазақ күріш шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының базасында өндіріске енгізу жұмыстарын да бастап кеткен. Өзіміз қолдан шартылай өндірістік қондырғы дайырлап жатырмыз. Алдағы уақытта ол шамамен бір айдың көлемінде дайын болып, біз көктемге дейін осы көп мөлшерде биочарды өндіріп дайындап аламыз. Сөйтіп көктемде шаруашылықты пайдалануды жолға қояйын деп отырмыз. Мысалы, биыл Қызылорда облысында 500 мың тоннадан астам күріш жиналды. Одан шамамен 100 мың тоннадай мынадай күріш кебегі қалдық ретінде қалады. Оны жоюдың бірден бір жолы қазіргі уақытта тек өртеу, өйткені бұл күріш қауызы ешқандай өндірісте пайдаланылмай отыр. Кебекті өртегеннен кейін одан мынадай күл пайда болады. Бұның құрамында өте зиянды заттар ауаға бөлініп,
ол тыныс алу жолдары арқылы өкпеге өткеннен кейін айықпас ауру силикозға әкеп соқтырады екен. Сондықтан ғалымдар бұл күлді де пайдаға жаратудың жаңа технологиясын тапқан. Яғни күріш қауызынан IT сала үшін аса маңызды шикізат оптикалық талшықты желілермен кварцты шыны жасауға пайдаланатын кремний диоксидін алудың арзан жолын ұсынып отыр. Әлемде күріш кебегінен мұндай өнімді жасап шығару үшін 5 сағат уақыт жұмсалса, ғалым микротолқынды сәулелер арқылы оны 2 сағатқа дейін қысқартқан. Нұрбол Аппасов алдағы уақытта сабаннан қағаз шығарудың да жаңа әдісін өндіріске енгізуге ниетті. Нұрлан Жақпек, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.